Елбасы Қостанай облысының жұртшылығымен кездесті. Мемлекет басшысы өңірде бидайдың 80%-дан асамы орылғанын айтып, қамбаға жоспарға сай 5,5 миллион тонна астық жиналатынын сөз етті. Бұл жақсы көрсеткіш дей келе, өңірде ауыл шаруашылығын дамытуға айрықша мән беріліп жатқанын атап өтті. Қоғам белсенділерімен өткен кездесу жайында әріптесім Назерке Абдрахманқызы сабақтайды. Жылда орақ науқаны кезінде елбасы астықты аймақтарға жұмыс сапарын жасайды. Бұл жолы да дәстүрден жаңылмастан Қостанай өңіріне ат басын бұрды. Алдымен шаруа қожалықтарын аралап, жергілікті халықпен кездесті. Бірақ бұл жүздесу әдеттегіден өзгеше. Егемендіктің 25 жылдығы қарсаңында өтіп отыр. Сондықтан президент осы жылдар аралығындағы жетістіктерге тоқталып өтті. Тәуелсіздік алған кезеңде қазақстандықтардың 40% кедейшілікте өмір сүрсе, қазір бұл көрсеткіш небәрі 2%. Санаулы уақыт ішінде 1700 мектеп, 3500 денсаулық сақтау мекемелері салынды. Бұрын соңды жасалмаған ең күрделі операциялар елімізде өткізіліп, нәтижесінде өмір сүру ұзақтығы 67-ден 72 жасқа дейін артты. Ана мен бала өлімі азайды. Біз еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығына торқалын тойы қарсаңында жүздесіп отырмыз. Қандай табыстармен келдік? Ел өзгерді. Қазіргі уақытта Қазақстанның жерінде қазақта басқа ұлттарда бұндай өмір сүріп көрген жоқ. Солай ғой. Жаңа ұрпақ тәрбиеледік. Бәр болғаны ширек ғасырда елімізді басқа өсіп өркендеген елдермен терезесін тең етіп, дүние жүзіне таныған елге айналдырдық. Енді қазір қойма байлықтарының барлығы бар бізде, оның жағдайын көріп отырсыздар. Дүниедегі ахуал оңай емес. Жаңадан индустриялық Қазақстан жасауға жүріп жатырмыз. Бұған Қостанай облысының да қосар өзіндік үлесі бар. Егер тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында аймақта небәрі 10 миллион теңгенің өнімі өндірілсе, былтыр бұл көрсеткіш 400 миллиард теңгеден асқан. Бұл индустрияландыру бағдарламасының жемісі. Машина жасау саласында да ілгерушілік байқалып келеді. 2020 жылға дейін жылына 50 мың автокөлік құралы шығарылмақ. Аймақта 120 миллиард теңгенің 82 инвестициялық жобасы іске қосылған. Нәтижесінде 5000 жаңа жұмыс орны ашылды. Өндірісті өлке елімізді асбестпен толық қамтып отырса, алюминийдің 98% шығарылады. Облыстың жалпы өңірлік өнім көлемі егемендік жылдарында 60% артқан. Что может быть святее для человека, чем думать, чтобы каждому было хорошо, где он живет? Каждому. Каждому было комфортно. Каждый уверен, поэтому рожает детей, потому что он знает, что в этой стране можно жить, растить, и что он будет хорошим человеком обеспеченным. Что лучшего может желать руководитель, да любой человек? Если государство принять как семью, глава семьи о чем желает своим детям в будущем? Вот я эту политику провожу. Ал тұрғындар жақсы өмір сүру үшін мемлекет тарапынан қолайлы жағдай жасалып келеді. Өзін өзі жұмыспен қамтып отырған ауыл тұрғындарына шағын несие беріліп жатыр. Алайда бір ғана шаруа жылына небәрі 800 мың теңгенің өнімін өндіреді. Ал қызмет көрсету саласына жұмыс істейтін әр кәсіпкер орта есеппен 4 миллион теңгенің табысын табады. Осылай деген елбасы кооператив құрудың қажеттілігіне тоқталып өтті. Себебі онда шаруалар өндірген өнімдерін өткізе алады. Бірлестік негізінде жұмыс істейтін зауыттарда өнімді қайта өңдеп, одан қымбат бағадағы басқа тауар түрлері шығарылады. Мына 15 жыл бұрын біз қырда кездесіп едік. Онда ол кезде біз тек қана дәнді дақыл себеміз. Оның ішінде 95% бидай болған. Сонда сіз бізге айтып едіңіз: «Ей, сендер мына бидаймен өсе алмайсыңдар, дамымайсыңдар. Мына егістікке дәнді дақыл егізу керек». Міне қазір со айтқанын ақылыңыз, міне соның нәтижесі бүгін бұлай. Біздің қарқын ұжымында егістікте бидайдың өлесі 65%-ға дейін төмендеді. Міне бұлтыр бидайдың тиімділігі, пайдалығы 27% болса, рапстікі 45, күнбағыстікі 51, мына зығырдықы 70-ке дейін жетті. Міне жетістейтін осы. Мен ауылыма биыл барылғамын жоқ. Жағдайың жақсы екенінде қуаныштымын. Сенің артыңнан еретін басқа жігіттерде болу керек осындай. Сен жаман жұмыс істеуге қақың жоқ.
Елімізде жайылымдық жерлердің көлемі 180 миллион гектар. Алайда көп жерлерде су тапшы. Бұл мәселені шешу үшін бел қосымша қаражат бөлініп, 600 мін гектар суармалы жер айналымға еңгізлет, деді президент. Кездесуді қортынлай келе Нұрсұлтан Назарбаев Қостанай өнерінің елеулі көрсеткіштеріне де тоқталып өтті. 25 жылда ауылдық жерлерде 295 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. 82 миллион тонна бидай жиналған. Аумағы 5 миллион шаршы метр болатын тұрғын үй пайдалануға берілді. Бастысы жұмыссызды көрсеткіші 15-тен 4%-ға төмендеген. Мы сейчас осуществляем план нации, который вы знаете, по укреплению общественного согласия, развитию экономики в условиях глобальной реальности сейчас. План нации – это подобранные служащие народу, государственные служащие. Это верховенство закона, чтобы закон работал на человека. Это развитие малого и среднего бизнеса. Это открытые правительства и так далее, и так далее. Во всем этом роль ассамблеи очень большая. Жұмыла білсек, алынбайтын қамал жоқ. Елбасымен кездесуден жұртшылықтың түйгені осы. Нұрсұлтан Абышұлы, менің ұлтым орыс. Бірақ маған қазақ тілінде сөйлеуім ешкінді де таң қалдырмайды. Бұл біздің азаматтық парызымыз. Бейбіт елде көп деген ұлттар және ұлыстардың тату өмір сүруі біз үшін басты құндылық. Қазақша білмейтін қазақтарға көрсетеші қалай қазақша сөйлеу керек. Ешқандай қиыншылы жоқ. Еліміздегі 80% мектептің қазақ тілінде болып жатыр. Басқа ұлттардың қазақ тілін білуге ынталануы өте көп. Ахмет Байтұрсыновтың айтқан сөзі бар кезінде: бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек деп. Біздің қазақ халқының бірлігі, қазақстандықтардың бірлігі болса, қолымыздан келмейтін нәрсе жоқ, алмайтын төбеміз жоқ. Болашағымыз жарқын болады. Назерке Абдрахманқызы, Хабар 24, Президент телерадио кешені көмегімен Қостанайдан.